Бил Талғар аудандағы ауызсу мәселесі оң шешімін таппақ. Ол үшін Ақбұлақтағы ұңғымалардан 8 шақырым жерге құбыр тарту жоспарланып отыр. Оған 1,8 миллиард теңге қарастырылған. Жоба жүзеге асса, Талғар қаласы мен жақын маңындағы ауылдар қазіргіде өзеннен емес, жыл бойы таза артезиан суын тұтынатын болады. Осыған дейін өзеннен тасығанда су лайланып кететін. 2014 жылы сел шайып кеткен ГЭС былтыр қайта салынып, жағдай біршама жақсарған. Аудан әкімі Рыскел Сәтбаев бүгін өңірлік коммуникациялар алаңына келіп тілшілермен кездесті. Атқарылған жұмыстармен биылғы жоспар жайлы баяндады. Былтыр аймақтағы мелиоратор ықшам аудандағы тұрғын үйлердің біразы орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған болатын. Бұл жұмыстар биылда жалғасады. Облыс әкімінің қолдауымен былтыр 23-ін салдық, қостық сол газовый отоплениеге. Енді биыл тағы 70-ін саламыз. 70-ін салсақ, сонда 70 үйге 15 сонда модульный котельный қоямыз газбен. Соның барлық проблеманы шешеміз дейміз. Әр салан саралаған аудан әкімі аймақтың даму деңгейі тұрақты екенін атап өтті. Дегенмен таулы аймақта түйткілді мәселелер жетерлік. Тілшілер қауымы солардың біразын көтерді. Мәселен, Алматы Талғар бағытындағы автожолдың тарлығын айтты. Әкім бұл бағытта жобалау жұмыстар жасалғанын, алдағы 2 жылда ретке келтірілетінін мәлімдеді. Қазір аудандағы 3 мектеп 3 ауысыммен оқиды. Оны шешу үшін 1 мектеп салынып жатыр. Тағы 2-у жоспарға енгізілген. Алайда ішкі миграцияның есебінен келер жылдары ондай білім ордасының саны тағы 7-ге артпақ. Былтырғы селден кейін биыл көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстарын жіті бақылауда ұстап отырмыз, деді аудан әкімі. Таулы аймақтарды зерттедік. Біздің қардың қалыңдығы былтырғы қарағанда аздау. Арықтың барлығы тазаланды. Көпірлер, анау өтпелі кішкене көпір, трубалы көпірлер соның барлығы тазалап, оның барлығы қаралып, жұмыстар жасалып жатыр. Техникалар дайындалып қойылды барлығы.